берушінің қуанышы. Бірде-бір шәкірт ұстазымен егін алқабының арасында келе жатып, сол шетінде жатқан тозығы жеткен бір аяқ киімге көздері түседі. Шәкірті ұстазына: шамасы мынау егінші шаруаның аяқ киімі сияқты, тығып қойсақ қайтеді, сосын бір жерге жасырынып қалай абдырап сасқанын қызықтайық дейді. Сонда ақылды ұстазы: кедейлерді әбігерге салуды қызық көріп, олардың есебінен көңіл көтергеніміз адамдыққа жата қоймас. Өзіңе бақыт пен шаттық сыйлаған келсе, онда оны мазаққа айналдырмай, керісінше аяқ киіміне ақша салып қояйық. Сосын не қызық болатынын тамашалайық дейді. Ұстазының ұсынысын бірден көңіліне қонған шәкірт айтқанын орындайды. Сонан кейін екеуі жақын тұрған ағаштың артына барып жасырынады. Сәлден соң жүзі күн көзіне әбден тотыққан жұпыны киімді бір шаруа келеді. Аяқ киімін сұққаны сол еді, ішіндегі затқа тіреліп, дереу қайта суырып алады. Қолымен алып көріп еді, ақша екен. Екінші сыңарынан да соншама ақша шықты. Екінші ақшаға бар жан-жағына екі қарап, таң тамаша болып біраз тұрды. Көз жетер жерде ешкім байқалмады. Сосын ол ақшаны қалтасына салды да жүрелеп отыра кетті. Жүзін аспанға көтеріп, жанарлары жасаураған күйі дауыстап сөйлей бастады: я Раббым, сен менің халымды өзімнен артық білушісің. Әйелімнің ауру екенін, балаларымның аш-жалаңаш екенін хабардар болдың. Бүгін бәрімізді басқа түскен нәубеттен құтқардың. Шүкір, шүкір деп ұзақ уақыт көз жасын төккен күйі жаратушысына алғыс айтып, шүкірлігін білдіріп отырды. Манадан бері одан көз жазбай қарап отырған шәкірт көз жанары жасқа толып, қатты әсерге бөлінеді. Шәкіртінің бойындағы өзгерісті байқап отырған ұстазы: қазір бұрынғы халіңнен баттырақ екендігін сезініп отырған сияқтысың. Алғашқы ойыңды іске асырғанда қандай күйде болар едің, дейді. Шәкірті: иә ұстаз, өмір бойы ұмытпастай сабақ алдым. Сізге алғысым шексіз. Берген кездегі қуаныш алған кездегі қуаныштан көп артық болады деген сөздің мағынасын енді түсіндім, дейді.